Ал Иранда енді әйелдерге хиджаб кию міндеттелмеуі мүмкін. Ел билігі қыз-келіншектерге қатысты осындай тыйымдарды жеңілдетуді қарастырмақ. Сондай-ақ мұнда әдет-ғұрып полициясы таратылатын болды. Бұл туралы Иран бас прокуратурасы хабарлады. Естеріңізде болса, Иранда Махса Амини есімді бойжеткеннің өлімінің соңы жаппай толқуларға ұласқан болатын. Оны тәртіп сақшылары хиджабты дұрыс кимеді деп айыптап ұрып соққан еді. Бұған наразы халық полицейлерге қарсы көтеріліске шықты. Салдарынан 300-ден аса адам көз жұмып, 14 мыңнан аса жан қамауға алынды.